Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен жаздың ыстығында шөліңізді басатын жүгері көже дайындайтын боламыз. Әр жерде әрқалай аталады. Ашыған көже, салқын көже деп атаймыз. Бізге керекті зат 500 грамм жүгері. Оны жақсылап бірнеше мәрте жуып аламыз да кастрюлькемізге 7 литр суымызды құйып, тұзымызды салып, жаңағы жуылған жүгерімізді қайнатуға жібереміз. Бұл жүгері 1,5-2 сағат піседі, қыздар. Ақырын баяу отқа қойып пісіріп аламыз. Міндетті түрде көбігін алуды ұмытпаймыз, қыздар. Көбігін алып отырамыз осылай. Бізге керекті заттар одан кейін 1 кесе сүзбе құртымыз және 1 литр айран. Қыздар, міндетті түрде суығаннан кейін құямыз. 1 литр айран, 1 кесе құртымыз саламыз. Әркім әрқалай жасайды. Біреулер таң қосып жасайды. Жаздың ыстығында салқындатып ішсеңіздер болады. Ас болсын, міндетті түрде үй жағдайында осылай жасап балаларыңызға, жолдастарыңызға берсеңіздер бір мәз болып қалады. Мен міндетті түрде осыны үй жағдайында жасаймын, даладан сатып алмаймын. Өте тойымды тағам десем де болады. Ас болсын,